Taekwondo нағыз ептілердің спорты, оған екінің бірі бара бермейді десе де, осы салада талай жетістікке жетіп, шәкірт тәрбиелеп жүргендер де жоқ емес. Солардың бірі Жалғас Бекқасымов. Ол Шымкенттік өрендердің тасын өрге домалатып, байрақты бәсекеде баптап жүрген жаттықтырушы. Жалғас Бекқасымов 31 жаста, 6 жасынан таеквондомен айналысады. Талай бәсекеде топ жарған. Жастар арасындағы тұңғыш әрі жалғыз әлем чемпионы. Қазір шәкірт баптап, мегаполистің мәртебесін асқақтатуға үлес қосып жүр. Енді бір жеңіс болады, балдарда жеңіс болады. Ол да қатты етті бізге. Енді бір өзің сеніп жүрген балаң ұтылып қалса, шынымен жүрек қалып қаласың. Енді уайымдап, неге ұтылды? Көресің, қай жерде ашып жіберді. Қай жерде қателік болып отыр бізде. Соны келесі жарысқа дайындайсың. Балдар көп несе негізі жарысқа көп қатысқан сайын опыт ала береді ғой. Тәжірибе жинап кеп бір күн береді. Сол тәжірибеге өздері кішкене ұмтылыс керек балдардан да. Өздерінің ішкі дүниесі дайын болу керек соған. Бір 70-80% бала өзіне де байланысты. Жауынгерлік өнердің бұл түрі тек ұлдарға ғана емес, қыздарға да жарасады. Мұстафа Шымкент клубының спортшыларының басым бөлігі қыздар. Болашақ чемпиондар қырағылық пен табандылық жеңіске жетелейтініне бек сенімді. Қыздар өте қайратты қыздар ғана қатысады бұған. Көбісі бара бермейді, қатыса бермейді, көп қатыса бермейді қыздардың көбісі. Көбінесе бие сондар қатысады ғой. Бірақ қайратты, мінезді сондай қызы. Мен Жалғас ағайсыз тренер кісі алмаймын. Және Жалғас ағайсыз бойға шыға алмаймын. Жалғас ағай мен үшін маңызды адамдардың бірі. Мен үшін қымбат адам. Еңбекте белсенді болу, жұмысқа таңертең барып, кешке қайтумен шектелмейді. Бейнеттен нәтиже көрсетіп, көпке үлгі бола білгенде ғана нағыз еңбек адамына айналмақ. Осы тұрғыдан алғанда, біздің кейіпкерімізді қазақтың атын шығаруда тер төгіп жүрген еңбек адамына теңеу артықтық емес. Перизат Биназарқызы, Нұрғожа Мамилов, Алмас Данабекұлы, жаңалықтар.